Алматыда тапа-тал түсте көлік көп жүретін тас жол опырылып түсті. Жолдың жарамсыз күйге түсуіне су құбырының жарылып кетуі себеп болған. Салдарынан Момышұлы көшесінің арнай халыққа қызмет көрсету орталығына бағытталған бөлігі бірнеше күнге жабылды. Оқиға орнында тілшіміз Ләззат Ахметжанова болып қайтқан еді. Апат жаңадан салынған Момышұлының Ақынсара көшесімен қиылысатын тұсында болған. Тұрғындар жер астынан су кетіп жатқан кеше таңертең байқап, апат қызметіне хабар берген. Толас ағып жатқан су тас жолдың астындағы топырақты шайып жіберген. Салдарынан көлік жүретін асфальты, жаяу жүргіншілерге арналған бөлігі де опырылып, үлкен шұңқыр пайда болған. Дәл қазір оқиға орында қатарынан бірнеше ауыр техника жұмыс жасап жатыр. Жұмысшылар бүгін кешке дейін жарылған құбырды жаңартамыз деп жоспарлап отыр. Ал ертеңнен бастап Момышұлы тас жолын қайта қалпына келтіру жұмыстары басталады. Бұл маңайдағы су құбырлары 80-ші жылдары салынған екен. Сондықтан тозығы жеткен диаметр 1 метрлік құбыр су өткізе бастаған. Құбыр 7-8 метр тереңдікте орналасқандықтан жұмысшыларға оны ауыстыру үшін біраз тер төгуге тура келді. Күні-түні тыным таппай жұмыс жасап жатқан жұмысшыларға арналып, апат орнында арнайы штаб та құрылды. Жалпы оңтүстік Астанада су құбырларының ұзындығы 3000 шақырымға жетеді. Оның 63% ескірген. Сондай-ақ жылу жүйесі құбырларында ахуалы мәз емес. Сондықтан Алматыда кез келген уақытта кез келген жерден құбыр жарылып, апат орын алуы ықтимал. Біз өз қаражатымыздан 18-20 шақырым су құбыры ауыстырамыз. Енді соңғы 6 жылдың ішінде Алматы қаласы бойынша тариф өз тарифке Алматы судың өз қаражатына 130 шақырым су құбыры ауыстырдық. Жаңадан салынған Момышұлы көшесі бұған дейін де опырылып, көлік жүргізушілеріне ыңғайсыздық тудырған. Ол кезде жол сапасы салынды деген болжам айтылды. Ләззат Ахметжанова, Думан Сүлейменов, Информбюро, Алматы.